Сәлем, сәлем, достар! Бүгінгі тақырып жылдың ең көңілді мерекесі жаңа жылдың тарихы жайлы болмақ. Шыр етіп дүниесігін ашқаннан бастап, түнгі 12-ні күтіп отбасымызбен тойлататынбыз. Бірақ сіз бір сәтке, бұл мейрам қайдан шықты? Бұл мейрамның тарихы жайлы сауалдарға жауап іздеп көрдіңіз, бірақ таппадыңыз. Бүгін барлық сұрақтарға тарих ағайларың жауап береді. Жаңа жыл тұңғыш рет Месопотамия қаласында тойланған болатын. Ғалымдардың айтуы бойынша, жаңа жыл біздің заманымыздан бұрын 3000 жылдықта тойланған екен. Ерте заманда адамдар жаңа жылдың шығу тегін көктем мерекесімен байланыстырған екен. Айнала жап-жасыл, аюлар ұйқысынан тұра бастаған кезде адамдар мәз-мәйрам болып жаңа жылды тойлаған екен. Бұл дәстүрді бұзған Юлий Цезарь болған. Біздің заманымыздан бұрын 46 жылы Юлий Цезарь жаңа күнтізбе ойлап тапты. Бұл Юлиан күнтізбесі деп айтылады. Күнтізбе 1 қаңтардан басталғандықтан сол күні тойланатын болған. Ал мұсылман елдерінде жаңа жылды 31 желтоқсаннан 1 қаңтарға қараған түні тойланатын болса, айыппұл төленеді екен. Жұста жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жыл бақытты келсін. Сен жаңа жыл тойлап жүр екенсің. Бір кел, саған айыппұл салынады. 1700 жылы 1 Петр көктем мерекесінде тойланатын жаңа жылды Еуропаның салты бойынша 1 қаңтарға ауыстыру туралы бұйрық шығарады. Ол бүкіл халыққа үйлерін шыршамен безендіруді бұйырады. Жолдастар, жаңа жылдарыңмен! Атағы жер жарған 1 Петр тек қана соғыс өнерін жақсы меңгергеніне қарамастан жақсы демалатын болған. Әр жаңа жыл сайын вальс ұйымдастырған екен. Қазақтар жаңа жылды тойламады дегендерге қызықты дерек. Кейбір этнограф тарихшылар қыпшақтарда шырша мерекесі болды деген екен. Достар, жаңа жылдың сәнін келтіретін не екенін білесіңдер ме? Оливье салаты? Жоқ. Так, ақшақар? Ақшақар неңіз болатын сияқты. Достар, қалжың әрине, шырша. Әлемдегі ең биік жасанды шырша Шри-Ланка астанасы Коломбо қаласында орналасқан. Оның биіктігі 73 метр екен. Әрине, біздің бәйтерекке жетпейді енді. Ал Австралияда жаңа жыл экзотикалық түрде аталып өтеді екен. Неге десеңіздер, қар жоқ, бұршақ жоқ, шырша жоқ. Барлығы футбол шортпен осылай жүреді. Хо-хо-хо-хо-хо! Достар, бүгінгі тақырып аяқталды. Ал егерде бүгінгі тақырып бойынша толығырақ мәлімет алғыларыңыз келсе, сызықша History сайтына кіріп, толығырақ оқыңыздар.